бабаларымыз бен әжелеріміздің биік рухын, ерлігі мен қаһармандығын әлемге танытқан қасіретті соғыс болса, ұлы жеңіс батырларымыздың ерлігін мәңгілік ел жадына сақтауға арналған қастерлі мереке. Соғыстың алғашқы күндерінен бастап кеңес халқы жан-тәні мен отанын қорғады. Әрбір жан үшін кескілескен ұрыс болды. Неміс басшылары мен кеңес азаматтары аянбай шайқасты. Ұлы жеңісті миллиондаған адамдар 4 жыл бойы минуттап, сағаттап саралы күтті. Ақыры олардың үміті мен сенімі ақталып, армандары орындалды. Дегенмен жеңіс бізге оңайлықпен жеткен жоқ. Майданда небір асыл азаматтар мерт болды. Олар жаумен шайқасқанда өзінің ерлігін, батырлығын көрсетті. Бауыржан мен Талғат аталарымыздай, Мәншүк пен Алия апаларымыздай, бізге жарқын болашақ сыйлаған батырларымызды біз ешқашан ұмытпаспыз. Біз үшін жауынгер ерлігі ешқашан ұмытылмайды. Біздің азаматтық міндетіміз ол отанымызды сүю, оның патриоты болу, және де 75 жыл бұрын қол жеткізген жеңісті қадірлеу. Ұрпаққа ұран болған ұлы жеңіс күні құтты болсын.